Маска, Калеб, Уэзен, Сакаран, Калеб, Хуан, Калеб, Средство, Калеб, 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 Бұрынғы президент Нұрсұлтан Назарбаев атындағы Астанадағы әуежайдың жұмысшылары басшыларына өкпелі. Халықаралық статусы бар нысанның еден жуушы қызметкерлері жұмыс істеу қиындап кеткенін айтады. Бес ай перчаткасыз істедік. Сіздер ойлаңыздар, международный аэропорт, туалет полный, комет жоқ, белизна жоқ, тряпка жоқ, пакет жоқ, ветішке орап түйіп, кәдімгі қазақшалап ветішпен шығарамыз, оны руководство көріп еще объяснитін жазады. Әуежайдың тазалығына жауапты компания басшылығы мұндай мәселені естімегенін айтты. Ал жұмысшылар сөздеріне дәлел ретінде ескірген заттарын көрсетті. Қытайдағы коронавирустан сақтану үшін әуежай қызметкерлеріне медициналық маска тағу міндеттелген. Тазалықшылар бетпердені өздері сатып алатынын, ережеге сәйкес жиі ауыстыру керегін, бірақ оған қалта көтермейтінін айтады. Араларында маска тақпадым деп жұмыстан шығарып жіберді дегендер де бар. Мен бір масканы екі күн кидім, кішкене ыстық маған шешімін көрді де жұмыстан шығасың деді, болды, басқа ештеңе айтқан жоқ. Үш жыл болды істеп жатқаныма, үш жыл болды. Сол маска үшін шығарып жіберді, екі күн кидім сол масканы. Еще тағы маған сөз айтарды деп шығарып жіберді. Жұмысшылар пікірін тыңдаған басшылық дау мекеменің ішкі мәселесі. Ешкімді жұмыстан шығарған жоқпыз деді. Және екі апта ішінде барлық талапты орындап, қажетті құрал жабдықты түгел сатып алатындарын айтты. Жұмысшыларға бәрі беріледі. Ешкімді жұмыстан қудалаған жоқпыз. Олар еңбек шарттарында қолдарын қойған жоқ. Қолдарында шықса біз айтамыз қолданы. Сіздер қоймаған мен олар қабылдамай тұр ғой, бастықтар қабылдамай тұр. Ол жақ мәселесін ол ішкіміз өзіміз шешеміз. Нұрсұлтандағы әуежай күніне 200-ге жуық рейс ұшырып қабылдайды. Жылына 8 миллион жолаушыға қызмет көрсете алады. Ішкі рейстерден бөлек халықаралық бағытта 35 рейс бар. Әуежайға бұрынғы президент Назарбаев есімі 2017 жылы берілген. Өркен Жөймерген, Тимур Айтмұхамбетов, Азат Ньюс.